Арланның иесі үйін сатуға қойып, өздері қалаға көшіп кетті. Иесіз қалған иттің жарытып ас ішпегеніне бір аптадан асты. Көшуге әрекет жасалып, көліктер қақпадан еніп, заттар түйдек-түйдек теңге айналып, буыншақ түйіншектер көлікке артыла бастағанда ғана көшірісіп жатқандар байлаулы тұрған арланға назар аударды. Бірі босатып жіберейік десе, енді бірі босқа қаңғыртқанша атып тастаған жөн шығар деді. Иттің аянышты түрін көрген көршісі, жаңа иесі табылып қалар, обалды, деді. Не керек? Арлан өзін иесі қалаға әкетпейтінін анық түсінді. Иесі асыл тұқымды ит асырасам керек болып қалар деп мойнындағы қарғыбауын ағытып алды да арланды босатып жіберді. Арлан иесін қимай көш артқан көліктің соңынан ауылдың шыға беріс қақпасына дейін қапталдаса жүгіріп отырды. Ақыры арқыраған көлікке ілесе алмай жол бойында шоқиып ұзақ отырды. Осы сәтте Арланды жақын барып көрген пенде болса, оның көзіндегі мұңға шыланған жасты көрер еді. Содан бері орталықтағы базардан күл қоқысын кезіп жүргені, ілуде болмаса ешкім есіркеп нан, сүйек саяқ тастай қоймайды. Арлан таңғы елең алаңда кешкі апақ-сапақта көшеге шықпайтын болған. Өйткені бұл уақыттарда тарс-тұрс атылатын от қару асынған адамдар жүреді. Өткен жолы сондай жандарға кезігіп, жамбасына оқ сүйкетіп алып, әзер аман қалған болатын. Ауық-ауық өздері тұратын үйдің қаңыраған жұртын айналып шығады. Үй әлі иесіз. Шарбақтың іргесінен кіріп шығатын тесігі бар. Иесі көшерде көршілеріне дайындап, алатын адам келсе саудаласа бер деп, бізге хабарын айт деп, кілтін де тастап кеткен. Арланның иесі қалаға көшіпті деген аты болмаса, қаланың шетінде кәдімгі ауылдағыдай жер үйде тұрады екен. Көшіп барғалы тірлігі өнбей, жұмысы кері кете беріпті. Жандары ашыған әркім-әркім маңдайдағы жазулы тағдырдан, қоғамнан, анадан мынадан көріп, жұбатпақ та болыпты. Ауылдан хабарласқан көшісі, сендер көшіп кеткелі, ит үйге жан баласын жолатар емес. Ешкімді қауіп немесе жұлмалап жатқан жоқ. Алайда ырылдап, сес көрсетіп үйге жақындатпайды. Әлгі иесіз ит мысықтарды аулайтын мекеме жұмысшыларын шақырған мезетте, Арлан ізім қайым жоқ болып кетеді. Тура бір елес сияқты. Үйлерің әзір өтер емес, деді. Осы сәтте Арланның иесі санасына әлдебір ұшқын ой сап ете қалды. Таңертеңгі шай үстінде отбасы мүшелеріне қарап, үлкен бала келінмен осында қалада қалсын, қалғанымыз ауылға қайта көшеміз. Ырыс пен несібені, кие мен қазынаны жұртқа қалдырып кеткен кінәнің кілті өзімізде екен ғой, деген Арланның иесі елге бет алмаққа бекінді. Ауылдың ортасындағы қара шаңырақтың қақпасынан енгенде, есігінің алдында артық еті қалмай, арса-арсасы шығып жүнжіп кеткен Арланды көріп, кешір мені, қара шаңырағымның қазынасы, отбасы, ошағымның киесі, кешір мені, Арлан, деп жылап жіберген иесі Арланды қапсыра құшақтай алды. Сол түні Арлан аула ішінде қуаныштан әрлі-берлі ұзақ шапқылады. Ертеңіне Арланды ешкім де көре алмады. Бұл әңгіменің авторы Мақсат Қарғабай. Құрметті достар, егерде осы әңгіме сіздерге ұнаса, лайк қойып, видеоның астындағы подписаться деген сөзді басып, арнамызға тіркеліп қойыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Темірбай Гүлжанат және де менің арнам Білім ТВ арнасы. Келесі әңгімелерде кездескенше күн аман болсын, құрметті достар.